Батыс Қазақстан облысында жеке тұлғаларға 541 миллион теңгеден астам залал келтірген қаржы пирамидасы бойынша тергеу жүріп жатыр. Чиатай фармацевтикал компаниясы өзін фармацевтика зауытының құрылысына инвестиция тартушы мекеме ретінде көрсетіп, жоғары және тұрақты табыспен қамтамасыз етемізде уәдені үйіп төккен. Жеке тұлғалардан қаржы тартып, оны өздерінің арасында қайта бөліп отырған. Яғни қаржыны кәсіпкерлік қызметке пайдаланбаған. Батыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті мен ішкі істер органдарында жедел тергеу тобы құрылды. Батыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті мен қаржы пирамидасын құрған, яғни Чиатай фармацевтикалық компаниясының қызметіне қатысты қылмыстық іс тергеліп жатыр. Қазіргі уақытта іс бойынша кешенді шаралар өткізілуде. Егер де сіз Чиатай фармацевтикалық компаниясының заңсыз қызметінің құрбаны болсаңыз, аудандық немесе қалалық жергілікті және ішкі істер органдарында немесе Батыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаментіне номер 8-71-12-53-84-27 телефон арқылы хабарласуыңыз сұралады.